Армысыздар. Қайырлы таң, қазақ елі. Эфирде 24 кез таңы, студияда әріптесім Марал Байғара және Қайрат Советбекұлы. Сөз басын бір қайырай. Отшашуға 2 күн берілді. Мерекеге дейін, мерекеден кейін де балаға абай болыңыз. Үнемшілдікке ет үйренді. Елде ет жемейтін ұрпақ өсіп келеді. Баланың тілі неге кеш шығады? Цифрлы аутизм қоғамды шырайын алдырды. Тұлпарды тай кезінен танимыз. Алматыда атпаттау оқу ашылады. Еуразиялық экономикалық одақтың қызметі экономикалық сипаттан ауытқымауға тиіс. Қазақстан әуел бастан бұл қағидатты берік ұстанды, ұстана да береді. Жоғары Еуразиялық экономикалық кеңестің кеңейтілген отырысында Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Мемлекет басшысының ойынша экономикалық бірлестікте әлі де кедергілер бар. Сондықтан әрбір ел өз отандық өндірушілерін бәсекелестерден қорғауын жалғастырып келеді. Және сол бәсекелестер өзге емес, экономикалық одақтың өз ішінде отыр. Еуразиялық бестіктің бұл жолғы жиына қалай өтті, не талқыланды? Тілшіміз Гүлжан Марқабаеваның репортажында. Санкт-Петербург әсемдігі жөнінен әлемнің топ рейтингіне кіретін Ресейдің жалғыз қаласы, ал жаңа жыл қарсаңында қала тіпті түрлене түседі. Жыл сайын желтоқсанның соңында Петербурга Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекет басшылары жиналады. Қазақстан президентінің борты Петербурдың Пулково әуежайына келіп қонғанда, бұл дәстүрдің биыл да бұзылмайтыны белгілі болған. Елсин кітапханасында кездесуде жылдағы дәстүр өзі шақырған меймандарын Владимир Путин өзі қарсы алды. Әуелі шағын формат дөңгелек үстел басында Еуразиялық бестік басшысы және Еуразиялық экономикалық комиссияның төрағасы Михаил Мясникович. Осы отырыстан соң оның орнын қазақстандық саясаткер Бақытжан Сағынтаев басады. Жабайылық форматындағы келіссөзден соң президенттер ендігі кеңірек үстелге жайғасып, Еуразиялық интеграцияның бүгіні мен болашағын кеңейтілген форматта жалғастырды. Инфляционное давление. Инфляцияның қысымы, халықаралық логистикалық тізбектердің трансформациясы, аймақтардағы қақтығыстар, санкциялық текетірестер бұл әлемдік экономиканың даму қарқынын бәсеңдететін факторлардың бір парасы ғана. Осындай күрделі жағдайда Қазақстан жылдық экономикалық өсімді 4,9% көрсеткішпен қорытындылауды жоспарлап отыр. Еуразиялық бестікке кіретін барлық елде оң динамика байқалатыны қуантады. Әйтсе де, экономикамыздың орнықты даму траекториясын сақтау үшін 2024 жылдың сын қатерлеріне бірлесе дайындалуымыз керек. Еуразиялық экономикалық одақтың қызметі экономикалық сипаттан ауытқымауға тиіс. Қазақстан әуел бастан бұл қағидатты берік ұстанды, ұстана да береді, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Бұл пікірді Армения премьері де құптайды. Экономикалық бірлестікті саясиландырмау керек, деді көптен көрмеген әріптестерімен кездескен Пашинян. Еуразиялық одақты әркім әрқалай түсінеді. Ресей бірдеңе деп түсінуі мүмкін, біз өзімізше түсінеміз. Біздің басты міндет, президент те бұл туралы әр үлкен форумда айтып отырады, біз бұны ең алдымен экономикалық бірлестік деп қабылдаймыз. Экономикаларымыздың жақындығы, бір-біріне тәуелділігі, басқасын ескере отырып, біздер соның пайдасын көруге тырысамыз дейтін мәселені бүкіл алаңдарда айтып келе жатырмыз. Озық технологиялар мен инновацияларды енгізу ендігі бір міндет осы. Айтпақша, дәл осы бағыт қабылданған декларацияда да жазылған. Еуразиялық экономикалық жол деп аталатын құжат Қытайдың бір белдеу бір жол жаһандық бастамасымен ұштасады. Жалпы бұл ұйымның бір мақсаты тауарлардың еркін қозғалысы десек, оған кедергі келтіретін тұстар әлі де бар. Еуразиялық экономикалық комиссияның дерегінше соңғы 2 жылда 15 кедергі мен 3 шектеу жойылған. Қазір ортақ реестрде 34 кедергі бар, соның 18-і 2025 жылға дейін алынып тасталмақ. Несмотря на открытие таможенных границ, кеден шекаралары ашылғанына қарамастан, әрбір ел іс жүзінде отандық өндірушілерін Еуразиялық экономикалық одаққа қатысушы өзге бәсекелестерден қорғауын жалғастырып отыр. Біз ортақ нарықта кездесетін кедергілер мен шектеулерді жойып, бірыңғай техникалық регламенттер енгізуді жылдамдатуымыз керек. Сарапшылардың бағалауынша, Еуразиялық бестіктің әлеуеті 600 миллионға жуық адамға тамақ тауып беруге жетеді. Соған қарамастан, Еуразиялық экономикалық одаққа мүшелердің әлемдік нарықтағы ауыл шаруашылық өнімдері экспортының үлесі 2%-дан сәл ғана асады.
Поэтому налаживание тесных кооперационных связей. Сондықтан бәсекеге қабілетті, экологиялық таза және экспортқа бағдарланған озық халықаралық стандарттарға сай өнім шығару мақсатында тығыз кооперациялық байланыстарды жолға қою басым бағыттарымыздың біріне айналуы керек. Сондай-ақ, агрологистика және өнім сақтау жүйесін дамытып, ауыл шаруашылығы саласына цифрлық шешімдерді енгізу үшін күш біріктіруіміз қажет. Бірлескен агроинновациялық орталықтар құру мәселесін пысықтаған жөн. Бұл ретте кеше Санкт-Петербургта қол қойылған маңызды құжатты айтып өтпеуге болмас, бәлкім биылғы жиынның басты жаңалығы да осы болса керек. Еуразиялық бестік Иран Ислам Республикасы мен еркін сауда аймағын құру туралы құжатты ресми түрде бекітті. Иранмен бұған дейін уақытша келісім болған, бірақ ол тасымалданатын тауарлардың аз бөлігін қамтитын. Иран үлкен нарық, сондықтан ресми бекітілген бұл келісім арадағы көрсеткіштерді еселеп арттырады деп сенеміз. Оның ішінде қазақстандық өнімдерді, ең алдымен бидай мен арпаны жеткізу үшін елеулі перспективаларды көріп отырмыз. Метал, химиялық өнімдер бойынша Қазақстанның мүмкіндіктері орасан. Иранның инфрақұрылымын дамытуға қатысты ауқымды жоспарларды ескерсек, әрине, бұл экономикалық одақ мүше мемлекеттерге барынша тиімді болмақ. Иран мен Пакистан, Үндістан секілді елдерге шығу үшін инфрақұрылым керек, ол үшін солтүстік оңтүстік дәлізді дамыту қажет. Сол үшін де Қазақстан бастамасымен Челябинск болашақ Иран бағыты жүзеге аса бастаған. Біз өз тарапымыздан еліміздегі темір жол желілері мен автомобиль жолдардың талапқа сай келмейтін учаскелерін реконструкциялауға әзірміз. Мен бұл ретте Бейнеу Маңғыстау, Мақат Қандағаш теміржол желісі мен Бейнеу Шалқар автомобиль жолы туралы айтып отырмын. Көлік дәлізін одан әрі дамыту үшін Қазақстан, Ресей және Түркменстанның логистикалық компаниялары бірлескен кәсіпорын құрып жатыр. Еуразиялық экономикалық одаққа мүше өзге елдердің теміржол әкімшіліктерін осы жұмысқа атсалысуға шақырам. Бұл жолғы жиын барысында бестік басшылары 20-дан астам мәселені талқылап, бірқатар құжатқа қол қойды. Оның ішінде экономикалық бірлестіктің 2030-шы тіпті 2045-шы жылға дейінгі даму декларациясы бар. Мұндай көпжылдық жоспар түзуіне қарағанда, еуразиялық интеграцияның барысына барлық тараптың көңілі толатын секілді. Ал еуразиялық экономикалық одақтың төрағалық тізгінін алдағы жылы Армения атқаратын болады. Жамар Қабаева, Айдос Меделбеков, Дөлмарат Сидаханов, президент телерадио кешенінің көмегімен Санкт-Петербургтан 24 кезет. Мерекеге дейін және одан кейін отшашу атуға болмайды. Яғни желтоқсанның 30-ы мен 31-інде ғана рұқсат. Әсіресе ойын баласына абай болыңыз. Отшашу қазір қаланың әр жерінде сатылып жатыр, бірақ сатудың да өз жөні бар. Қалай сату керек, қай жерде ату керек, мұны қазір тілшіміз айтады. Ал тәртіп бұзғандарға әкімшілік жаза бар, яғни 20 айлық есептік көрсеткіш сомасында айыппұл төлейді. Астана қаласының полиция департаменті пиротехникалық бұйымдарға жауапкершілікпен қарауды ескерді. Тілшіміз Нұрғанат Қанапияны тыңдайық. Жауапқа айыппұл келсесі бе? Келсем, иә. Сіз бұл талаптарын білген жоқсыз ба? Білген жоқпын, бірінші рет биыл. Қандай талаптар бұзып отырсың? Просто мынау іштен кішкене витрина шығарған, есік алған сол болды. Басқа қандай талап бұзған жоқпыз. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 196-шы бабымен бұл кісі әкімшілік жауапкершілікке тартылды, яғни 25 айлық есептік көрсеткіш бойынша айыппұл салынды. Егер де бір аптаның ішінде төлесе, мемлекетпен әкімшілік кодекспен жеңілдіктер қарастырылған, 50% есепті 43 мың теңге төлейді. Жаңа жыл қарсаңында от шашудың саудасы қызады. Әрине, қауіпсіздікті де ұмытпау қажет. Тәртіп сақшылары арнайы талаптардың сақталуын қатаң бақылайды. Былтыр дәл осылай ереже бұзған 20-дан астам кәсіпкер айыппұл төлеген еді. Отшашу сатуда оңай емес, арнайы рұқсат қағаздары болуы қажет. Алдымен мынау міне тауардың сертификатталған туралы куәлік болуы қажет. Содан кейін арнайы рұқсат органдарынан берілетін сақтауға сатуға арналған рұқсат қағазы болуы керек. Содан кейін міне осының ішіндегі контейнердің ішіндегі тауарлар осылай сөрелерде қолжетім жерде ашық көрініп тұруы тиіс. Ол контейнердің ішінде өрт сөндіруші құралдар міндетті түрде тұруы керек. Ал контейнердің өзі темірден жасалуы тиіс. Ал егер осы талаптардың барлығы сақталмаса, 25 аек мөлшерінде айыппұл төлейсіз және тауарыңыздың көзі жойылып, арнайы орындарға әкетіледі. Полицейлер отшашу кезінде ғимарат, көлік немесе ағаштан кемі 50 метр алыс тұруға жеттігін айтады. Себебі табан астында ойыннан от шығуы мүмкін.
За прошлый год у нас было 7 обращений. Былтыр бізге пиротехникалық бұйымдардан жарақат алған 7 адам хабарласты. Олардың 5-і бала, сондықтан балалардың өз бетімен от шашу атуына жол бермеу қажет. Сонымен қатар ересектердің де масан күйде от шашуға жоламаған жөн. Тағы бір ескеретіні 30-31 желтоқсан күндерінен басқа күндер от шашу атуға болмайды. Полицейлер тәртіп бұзған тұрғындарға 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынатынын ескертеді. 30-31 күні ғана атуға рұқсатнама бар. Бір күннен бастап жергілікті әкімшіліктен рұқсатнама алу керек. Алайда ол атап айтқанда өзінің туған күнін немесе тойды той шараларын өткізу барысында. Қазір қалада пиротехникалық заттарды сатуға рұқсат берілген 80-ден астам дүңгіршек бар. Тәртіп сақшылары осы орындардан алуға кеңес береді. Нұрқанат Қанапия, Нұрғали Мамырбаев, 24 кезет. Жаңа жылдың қызығы көп болғанмен қаупы де бар, ескерттік. Мерекеде әсіресе өрт сөндірушілер кірпік қақпайды. Өтіп бара жатқан жылда барлығы 10037 өрт оқиғасы болыпты. Мамандар 1027 адамды құтқарған, оның ішінде 258-і бала. Осындай қауіпті жағдайда 7304 адам эвакуацияланған екен. Өкінішке қарай 321 адам опат болған. Мұндайда өрт сөндіруші құтқарушының өзі басын қатерге тігеді. Біз бүгін осындай қатерлі жолда жүрген мамандардың кеңесін тыңдап қана қоймай, оттың ортасында жүретін маманды студиямызға шақырдық. Шақыруымызды қабыл алып, таң атпастан келіп тұрған нөмірі 23-ші өрт сөндіру бөлімі бастығының орынбасары Есен Қарабеков. Есен мырза, қош келдіңіз студиямызға. Қош келдіңіз. Енді өрт сөндірушінің жұмысы ең қауіпті жұмыс екенін барлығымыз жақсы білеміз. Енді осы бір қауіпі басқа өрт сөндіруге барғанда киетін үстіңіздегі киімнің салмағы қанша, осы отырғандағы салмағы қанша, одан кейін өрт сөндіруге шыққандағы, тағы да қосылатын мүмкін детальдар бар шығар. Рұқсат болса, ортаға шығып айтып берсем. Айтып беріңіз. Өздеріңіз көріп отқандай, үстіміздегі өрт сөндірушінің жауынгерлік киімі деп аталады. Бұнымен өрт сөндіруге барған кезде осы киімде боламыз. Артымызда сонымен қатар сығымдалған ауа аппараты болады. Өрт орнына кірген кезде түтін арасында демалу үшін қолданамыз. Сол екеуінің өз салмағын қосқан кезде жалпы 20-25 килограмм. Сонымен қатар бізде өрт сөндіру жүргізіп жатқан кезде қолданатын құралдарымыз бар. Лом дейді, және де өрт болып жатқан жерде өздеріңіз білесіздер, жарық болмайды. Сондықтан жарықтандыру құралдарын пайдаланамыз, фонарь деп айтылады. Соны, және де адамдарды биік қабаттардан құтқару үшін арқандарды алып кіреміз өзімізбен бірге. Сонымен қатар тағы да өрт болып жатқан жерге су беру үшін жаңағы жең деп аталады, бізде соны кіргіземіз. Соның бәрін жалпы есебімен қосқан кезде өзіміздің салмағымыз үстімізде тағы да 40-45 килограмм шамасында салмақ болады қосымша. Дала сыртынан еді, қыстың күні сыртынан киетін басқа киім жоқ па? Жоқ, осының ішінде негізі жылытылған нұсқада, ішінде жылытылған, сырты отқа төзімді материалдан жасалған, сондықтан осы киімді қолданамыз. Бұлсыз өртке кіруге бізге тыйым салынады, қауіпсіздік техникасына байланысты. Осы. Бүгінгі күннің көзсіз батырлары сіздер. Әрине өрт сөндіруші епті, мықты, шырақ болуы тиіс, бірақ өзге адамның бойынан табыла бермейтін тағы да өрт сөндірушінің бойында қандай қасиет болу керек? Енді айта кетсек, негізі өрт сөндіруші, өздеріңіз айтып отқандай, біріншіден физикалық тұрғыдан өте дайын болу керек. Сонымен қатар енді өрт сөндіруге әрбір адам бара бермейді, екінің бірі. Сондықтан адамның бойында бірінші жаңағы батылдық қасиет болу керек деп ойлаймын. Және де жаңағы қорқыныш сезімі болмау керек адамның бойында. Себебі өрт сөндірушіге барған уақытта өрт орнында адамдар үміт артып отырады. Сондықтан осындай қасиеттер болса дұрыс. Жауапкершілігі мол бір адам болу керек қой. Жауапкершілігі мол, дұрыс айтасыз. Енді өзіңізде талай өрт сөндіру оқиғаларына қатыстыңыз ғой, соның ішінде қатты бір есіңізде қалғаны, я болмаса ең бір қиын болған өрт жерінде айтып бересіз бе? Айтып беруге болады. Өзім осы азаматтық қорғау органдар саласында 2012 жылдан бастап қызмет атқарамын. Осы уақыттарда көптеген өрт сөндіруге қатыстық. Енді соның ішінде енді барлығын еске сақтап қалу мүмкін емес. Осы жақын арада болған бір оқиғаны айтып берейін. Осы тәуелсіздік мейрамы қарсаңында 17 желтоқсан күні күшейтілген нұсқа бойынша кезекшілік атқардық бөлімде. Сол уақытта түскі сағат 15-30 минут уақытысында өздеріңіз білетін пригородный тұрғын алабында 5 қабатты жатақханада бөлме жанып жатыр деген хабарлама келіп түсті.
Енді жатақхана болған соң өздеріңіз білесіздер, адам көп шоғырланған жер, балалар болуы мүмкін, сондықтан бізге ол жерге 2 өрт сөндіру бөлімін жіберді. Сол барған уақытта барлау жұмыстарын жүргіздік. 2-ші қабатта шынымен де бөлме жанып жатыр екен. Сонымен қатар адамдар түтінге оранған, сол эвакуациялау жұмыстарын жүргізді. Және де өзім кіреберіске кірген кезде кішкентай баланың жаңағы киімсіз жүгіріп шығып келетқан байқап қалдым. Ол уақытта қасымдағы әріптестерім уже сөндіру жұмыстарын жүргізіп жатқан. Балаға сыртындағы киімді өздеріңіз білесіз, аяз болды. Аяз болған уақыттан жаурап қалмасын деп киімді бердім де. Сол уақытта түсіндім, жатақхана болғандықтан балашаға көп екен. Сол жердегі бір тұрғыннан сұрадым, жанып жатқан бөлменің қай жерде орналасқан, терезесі қай жаққа шығып тұрғанын. Ол кісі түсіндіріп айтты, жатақхананың арт жағына айналу керек, терезе сол жаққа шығып тұр деп. Енді алтын уақыт ол жерде. Әріптестерім өртті іш жағынан сөндіріп жатқанын байқадым да. Мен өзім енді бөлім бастығының орынбасары болған соң, қасымда менен кейін қарауыл бастығы бар, одан кейін жеке құрам бар. Байланыс құралы арқылы қарауыл бастығына тапсырма бердім. Үш енді сатын алып, жанып жатқан бөлменің терезесіне орнату туралы. Енді олар орнату үшін тоже белгілі бір уақыт керек болады. Сондықтан өзім өрт болып жатқан пәтердің терезесін іздеуге кірістім. Барып қалған уақытында қарасам, терезенің алдында шошынған, жылап тұрған 4-5 жасар қызды байқадым кішкентай. Енді жатақхана болғандықтан балкон қылтима дейді ғой, қылтимасы жоқ екен. Сондықтан терезеге шығып шошынған қалпында уже жерге секіруге дайындалып тұр екен қыз шошынған. Енді жеке құрам сатыны алып келуін, салып келуге және орнатуға үлгермейтінін түсінгендіктен қыз балаға айттым, секірмей тұра тұр, қазір көмектесеміз деп едім. Енді шошынған күйде болғандықтан, оның үстіне артында түтін, өрт жанып жатқандықтан қыз бала мені тыңдамады, екі қолымен терезеден ұстап асылып қалды сол жерде. Терезеден асылып ұстап тұрды. Енді кішкентай бала болғандықтан қолының күші тез талады, түсіндім қазір жерге құлайтынын. Сондықтан мүмкін болар жаңа баланың құлайтын жеріне жақындап келіп күтіп тұрдым қолымнан келген. Сол уақытта қыз бала қолын жіберіп жерге қарай түсті. Үлгердік. Ұстап жерге түсірмей, жарақат алғызбай және де түтінге уландырмай кішкентай баланы құтқарып қалдық. Енді сол бір жақын арада болған оқиға есімде қалып отыр, соны сіздерге бөлісіп отырмын. Бұндай оқиғалар сіздерде жиі болатын шығар, айлап енді жарты жылда бір рет болып тұратын шығар. Өйткені шынымен де күнделікті жұмыстарыңыз ол адам мен жаңағы ажалдың арасына араша болып қалу ғой. Осы Алматыда есіңізде ғой, көпқабатты тұрғын үйде өрт болды. Сонда адамдар сыртта кетіп жүрген адамдардың өзі көмектесіп жатты. Ақкетті шағын ауданында. Өрт болған кезде сіздерге басқа адамдардың көмегі қаншалықты қажет? Олар сіздерге жұмыстарыңызға кедергі жасамай ма? Жалпы адамдар өзін өрт кезінде қалай ұстау керек, не істеу керек? Дұрыс сұрақ қойып отырсыз. Бұл жерде жалпы өрт орнына келгенде бізге де бір белгілі уақыт керек болады. 4-5 минут шамасында өзіміздің регламент бар. Сол уақытта келеміз, әр уақытта. Сол кезде жаңағы бөтен адамдар жұмыс істеп кедергі келтіріп жатқаны көп байқалады бізге. Сондықтан біріншіден айтатыным, бұл жерде адамдарға сабыр сақтау керек. Сабырлық сақтап, эвакуация жолдарымен сыртқа шығып, біздің жұмысымызға кедергі жасамай, сол алаңда тұрған жүргізушілер болса, жеке автокөлік құралдарын тазалап, бізге жұмыс істеуге ыңғайлық беретіндей ыңғай болса, сол дұрыс болатын еді. Енді барлығы бірінші орында сабырлық болса, адам ақыл ойы дұрыс болса, дұрыс іс қимыл әрекеттер жасайды деп ойлаймын. Сондықтан сол сабырлыққа салу керек. Тағы бір кеңес берсеңіз, өйткені өзім куә болдым. Көп қабатты тұрғын үйде өрт шықты. Әйел адам енді іште түтін болғаннан кейін, жалын болғаннан кейін терезесін ашып жіберді. Бірақ кейін өрт сөндірушілер келіп айтты, жалын болған кезде терезені ашпау керек, өйткені оттегі кіргеннен кейін өрт одан сайын лаулай түседі деп. Осында кеңес бере кетсеңіз, жалпы оныңыз рас. Енді мәселен қазіргі уақытта алып отырсақ, егер пәтердің ішінде жанып жатқан өрт болса, әрине бізде өрт сөндірушілер барып есікті ашқан уақытта, сырттан жаңағы ауа толқыны кірген уақытта от одан саман жаңағы өрши түседі. Сондықтан адамдар енді үйде болғанда, егер сыртта подъезде жанып жатқан өрттер болса, неғұрлым есікті жаппай қаттырақ жауып алып, ішкі тесіктерін бітеп, ішке түтін кірмейтіндей біз келген уақытша өзін өзі ұстай тұрса, одан кейін біз келіп жеткен уақытта өз көмегімізді береміз. Және де енді өрт болғаннан кейін жаңағы терезелерін ашып, бөлмені салқындатып, тазалап кіргізген дұрыс. Өрт бәрі сөндіріліп болған соң таза болу үшін.
Тағы да енді кеңесіңіз алда мереке келе жатыр, барынша абай бол деп айтып жатамыз. Енді жаңағы от шашулар тағы да сол сияқты түрлі жаңа пиротехникалық заттарды қолданады. Жұрт осы тұрғыда қандай кеңес бересіз? Ya енді біздің жұмыс енді мемлекеттік мекемеміз өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі деп аталғандықтан осындай адам көп шоғырланатын жерлерде концерттік бағдарламаларда жаңағы от шашуларда негізі кезекшілік жүргіземіз біз ол жерде өзіміз боламыз. Сол жерде өрт жеке құрам болады, өрт сөндіру автокөліктер болады. Енді бірінші кезекте пиротехника дейді ғой. Сертификатталған алған жөн болады. Жаңағы әртүрлі сапасыз пиротехниканың алған салдарынан көптеген өрттер немесе ұшпай жатып қолында тұрып жарылып кету салдары болады. Және де ашық алаңдарда қолданған дұрыс. Себебі енді қалалы жерде тұрамыз ғой, барлығымыз жан-жағымыздың бәрі биік қабатты үйлер, кеңес берілмейді мұндай жерлерде қолдануға. Сондықтан енді адамдар соған ақылға салып істесе өте дұрыс болатын еді. Шетелде көп қабатты үйдің тұрғындары андай өрт сөндіргішті үйде сақтайды екен. Қаншалықты бұл керек зат деп ойлайсыз? Өрт сөндіруш құралы әрине әр үйде адам өзінің бірінші егер денсаулығын ойласа, өзіңіз үшін үйде болған дұрыс. Себебі алғашқы кезде сіздердің іс-қимылыңызға, біздің де жұмысымызға жеңілдігі тиеді. Себебі әр уақыт, әр минут санаулы, біз келген 4-5 минут уақыттың ішінде от өршіп, бүкіл пәтерді алып кетуі мүмкін. Сондықтан өрт енді басталып жатқан мезетте жаңағы өрт сөндіру құрылғысын пайдаланып соны сөндіріп немесе оқшаулап алсаңыздар бізге өте көмегі тиеді. Және де өздеріңіздің де материалдық құндылықтарыңызға жаңағы пәтерлеріңізден аман есен алып қалуға септігін тигізеді. Сондықтан ақыл кеңес ретінде әрине үйде болған дұрыс. Және де жаңағы автокөлік құралдарын да пайдаланамыз. Соны салып қойып үнемі өзі бір жылда бір тексеріледі. Сол бойынша тексеріп істен шықпаған жарамды құрылғыларды пайдаланған дұрыс. Жақсы, рахмет Есен Мырза, студиямызға келіп, енді атқарып жүрген күнделікті жұмыстарыңыздың барысымен таныстырғаныңыз үшін, сіздерге енді тек қана осы алдыңғы мерекеде өртсіз өтуін тілейміз. Рахмет сіздерге де. Аман болыңыздар. Рахмет, барлықтарыңызды келе жатқан жаңа жыл мерекесімен. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, өрт болмасын. Аман болайық, барыңыз сіздерге рахмет. Рахмет, бізде студиямыздың қонағы болған номері 23-ші өрт сөндіру бөлімі бастығының орынбасары Есен Қарабеков. Енді осы жалпы осы тақырыпқа тұздық болсын. Күні кеше ғана 25-ші желтоқсан сағат 16:56-да Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі нөмірі 19-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің өрт сөндіру есептоптары Қарасай ауданы Көгөзек ауылындағы өрт сөндіруге шығып, сол жерде жаңағы қызметтік борышын атқару кезінде екі қабатты жеке тұрғын үйдің шатырын шарпыған өрт сөндіру барысында бөлімше командирі азаматтық қорғау аға сержанты Уәли Әділет Аянұлы қайтыс болған екен. Құрметті көрермен, тағы да ескертеміз, мерекеде абай болыңыздар. Сіздердің осы ойындарыңыз бір адамның өмірін алып кету әбден мүмкін. Хабарымызды жалғастырсақ, өскемендік Айтөре мен Макар құтқарушылардың жұмысын көрді. Екі баланың ата-анасы төтенше жағдайлар департаментіне хабарласып, екеуінің осы қызметке қызығушылығын жеткізген. Сөйтіп жаңа жыл қарсаңында балалардың арманы орындалды. Құтқарушылар оларды жол талғамайтын көлігіне отырғызып қыдыртты. Одан бөлек кішкентай қонақтар кинологтардың жұмысын көріп, ит үйретудің қыр-сырымен танысты. Бүгін мен Спасатердаға кердім. Хит деген итпен таныстым. Итін ады ма? Я, атамаған осындай ит апереді. Жалпы жаңа жыл кезінде адамдардың қайғайсысы болсында бір кез келген арман тілегін ойлап жатады. Себебі осы жаңа жылдың бір өзінің бір сиқыры бар сияқты көрінеді. Балалар олардың өздерінің айтуынша біз болашақта құтқарушы боламыз деген ой түйіндеп қайтты. Кейінгі кездері әлемде малдың етін жеуді шектеу туралы ұсыныстар айтыла бастады. Бұл бастама климаттың өзгеруімен тікелей байланысты. Марал, мал етінің климатқа қандай қатысы бар? Нағызықты қараңыз, дүние жүзіндегі барлық адам ет жеуден бас тартса, онда жер шарының ауасы 70%-ға тазарады екен. Мұның мәнісін шетелдік шолушымыз Ернат Мелсұлынан білейік. Қайырлы таң, Ернат. Әлемде етке қарсы
акциянын басталууна не себеп? Кайрылуу таң артистер, жалпы әлемде ауыл шаруашылыгына жарамды 5 миллиард гектар жер бар экен. Оның 68% мал жайылымы. Енді осы климатты қорғау мәселесін көтеріп жүрген мамандар, егер әлемдегі, дүние жүзіндегі барлық адам ет жеуден бас тартса, онда аталған жайылымның 80%-на көкөніс егіп, жасыл желекке орап, ауаны тазартып, оттегі алмасуды жақсартуға болады дейді. Мен бұл туралы қазір Шартарап айдарында айтамын. Жақсы. ...2024 жылдан бастап Нидерландтың Харлем қаласында етті қоғамдық орындар жарнамалауға тыйым салынды. Мұндай заң әлемде алғаш рет қабылданып отыр. Құжат авторларының айтуынша, мал шаруашылығы қоршаған ортаға орасан зор зиян келтіреді дейді. Ал Еуроодақ зиянды ауа қалдығын бір жола жою үшін адам жылына 24 келі ғана ет жеу керек деп есептейді. Кәрі құрлығы 2023 жылға дейін осы мақсатқа жетуді көздеп отыр. Келесі жылы Париж Олимпиадасына баратын қазақтарға қиын болатын сияқты. Өйткені жазғы спорт ойындарын ұйымдастыру комитеті тағамның 60%-ын етсіз дайындамақ. Responsibility to educate. Ет өнімдерін азайту арқылы біз климат өзгерісіне қарсы күреске елеулі үлес қосаламыз. Я, бұл мүлде жаңа нәрсе. Сондықтан олимпиадаға атсалысатын адамдарды қазірден дайындауымыз қажет. Етке қарағанда өсімдік тағамдары өте пайдалы. Бұл күмәнсіз. Бірақ бұған күдікпен қарайтындар бар. Әлемдегі ең көп ет жейтін мемлекеттердің көшбасында ақш пен Австралия тұр. Бұл елдерде бір адам жылына орта есеппен 120 келі ет асайды. Ал Монголия, Аргентина, Испания, Сербия азаматтарының жылдық нормасы 100 келі. Осы тізімдегі Аргентинада қазір дағдарыс болып жатыр. Себебі жылдық инфляция деңгейі 161%-ға жеткен. Еттің бағасы 65%-ға дейін қымбаттады. Бұдан етті сүйіп жейтін халық қатты қиналып отыр. Өткен аптада ғана сиыр етінің келісі 3 доллардай тұратын, қазір бағасы 5 долларға жетіпті. Бізде ешқашан мұндай баға болған емес. Біздің халық ет жеп үйренген, әсіресе қарттарға қиын. Бірақ қанша жерден қымбат болса да, түрлі шектеу қойылса да, әлемде етке сұраныс өсе береді. Біріккен ұлттар ұйымының болжамы бойынша 2030 жылға қарай ет сатылымы 14% артады. Оның ішінде құс етіне сұраныс 41%. Ал сиыр етін тұтыну деңгейі 20%-ға жетпек. Бұдан бөлек зерттеушілер 10 жылдан кейін әлемдегі еттің 10%-ы жасанды болады дейді. Лондонда ғасырлық тарихы бар, жақсы дәстүр бар екен. Ол 3 жыл бұрын коронавирус кезінде тоқтап қалған. Жаңа жыл мерекесінің қарсаңында етті арзан бағаға сататын жәрмеңке жұмысы қайта жанданды. Оған қатысу үшін жүздеген адам ет базарына арнайы барған. Мына жәрменке іздегенге сұраған болды. Жаңа жылдың алдында арзан бағаға біраз жақсы ет сатып алдым. Бір жағынан көңілді, жұрт талап алып жатыр. Сұраныс артқанымен қазандағы еттің бәрі асқазанға түспейді. Әлемде жыл сайын 52 миллион тонна ет ысырап болады. Мәлімет халықаралық тұрақты өндіріс және тұтыну журналында жарияланды. Мамандар 158 елде тұрғындардың ірі қара, қой мен ешкі, доңыз және тауық етін жеу статистикасын жүргізген. Мендегі ақпарат осымен тәмәм. Сөз сіздерде, әріптестер. Ақпаратыңызға рахмет. Осы тақырыпты ары қарай жалғастырсақ, ағылшын ғалымдары да ет өнімдері қоршаған ортаға зиян, сондықтан ет жеуді азайту керек деп жатыр екен. Иә, бір есептен енді жөн шығар, бірақ қыста соғым соймаса, келген қонағына табақ-табақ ет тартпаса, шеке бермесе, қазақ бұл үрдістен арылып қалатын болса, бұл қалай болар екен өз жалпы? Осыған байланысты сюжетті көрейік. Көрейік. Етсіз болмайды ғой. Қазақ болмаса не, біздің немізде, генімізде болар ет енді. Еттен отказ беремін деп айта алмаймын. Сен бас тартқан емеспіз. Жоқ, етсіз қалай? Ет жемесек жүре алмайтын қазақпыз ғой енді. Етті жақсы көреміз, қазақтың ең жақсы сүйікті тағамы ғой ет деген.
Қазақтың етсіз отырмайтынын ұлттық статистика бюросы да растады. Биылғы 3-90-да былтырғы кезеңмен салыстырғанда әр адам тіпті бір кесек, яғни бір келі артық жеген. Орта есеппен елдің әр тұрғыны айына 6,5 келі ет тұтынады. Яғни сиыр еті 2 келі, қой еті 500 грамм, жылқы еті 500 граммға жетер жетпес, тауық еті 400 грамм. Бірақ шамадан тыс тамақтану зиян дейді мамандар. Тіпті қызыл сырап бара жатсаңыз, жылқы етін жеңіз. Егер де мысалы 500 грамм аптасынан содан асып кететін болса, көп адамдарда мысалы қазір кезде рак ауруы пайда болып жатады, асқазан ішек жолының аурулары пайда болады. Сол болмау үшін аптасына 500 грамм етті мысалы күніне 70 граммнан санайтын болсақ, онда аптасына 500 грамм ет мөлшері шығады. Жылқы еті диеталық өзінің жақсы қасиеттерін көрсетеді. Себебі жылқы ол жаңағы қозғалады, сол себепті ода май аз мөлшерде болады. Яғни таза еттің мөлшері жылқы етінде өте көп. Қазақ баласы кемі 6000 жыл бойына жылқы етін жеп келеді. Жемесе түсіне кіретіні рас. Сондықтан рациондағы ет өнімдерін шектеу әзірге оңайға түспес. Бірақ бұдан кейінгі ұрпақ ет жей ме, жемей ме, ол жағы беймәлім. Ол біздің әрбір жазушамызға дейін сіңіп қалды. Әрбір жазушамыз біздің жылқының етін аңсайды. Сондықтан оған ешкім тыйым сала алмайды әрине. Бірағынан қарасақ, қазір енді эзотерикалық ғылым бар, мамандар бар. Олардың айтуы бойынша жаңа дәуір келе жатыр. Енді адамзат ет жеуден бас тартады дейді. Ол рас болуы да мүмкін. Оған кезінде көре жатармыз. Иә, еттен бас тарта алмаймыз. 2023 жылдың 9 айында азық түлік сатып алған жұрт ақшасының 17% ет пен ет өнімдеріне жұмсапты. Бұл орайда ет жеуден Жетісу, Атырау, Ақмола облыстары алда келеді. Ең азы жылы өңір Шымкент қаласында байқалған. Мөлдір Молдағали, Мадияр Қындыбаев, 24 кезет. Жаңа алдында сырап жайлы айттық, қолдаулардың қадірін бізде біле бермейміз. Өнемшілдік керек ақ. Мәселен, Қазақстан табиғи газдың қолжетімділігі жөнінен Еуропа елдерінен де озып кетті. Су мен жарықта әлде қайдарсан, бірақ оны үнемдеуді ешкім ойлап жатқан жоқ. Я, дұрыс айтасың, Қайрат. Данияда ауыз су құны біздің елге қарағанда 25 есе қымбат. Содан болар мұндағы халық тіршілік нәрін 8 есе аз тұтынады. Жарықтың да жыры осыған ұқсас, қазақстандықтар тұтынатын электр энергиясының көлемі әлемдік нормадан шамамен 2 есе көп. Үнем болмаған соң тапшылық туындайды. Экономика жаңалықтарының шоушысы Бекзат Амановты тыңдап көрейік. Қайырлы таң, Бекзат. Ысырапшыл болудың себебі бағаның арзандығында ма? Қайырлы таң, әріптестер. Енді баға қымбаттаса халық үнемшіл болып кетеді деп айтуға, кесіп айтуға болмаз. Өйткені арзанды да ысырап етпеуге бейімделген мемлекеттер бар. Тек немқұрайдықты доғару керексің айла. Әйтпесе ысырап бар жерде тапшылық күшейеді, ал сұраныс бағаға тікелей әсер ететіні түсінікті. Сайып келгенде бағаны күштеп ұстаудың да ақыры сол тапшылыққа әкеп соғады ғой. Өйткені бұл нарық. Өз заманының білгірі Адам Смит кез келген ысырапқор қоғамның жауы, ал үнемшіл адам жарылқаушы деген. Осы жарылқаушы бізге жетпей тұр. Алдымен көгілдір отыннан бастайық. Қай елдің халқына газ қолжетімді әрі арзан рия рейтинг Еуропа елдерінің статистикасын жариялады. Саралай келе Қазақстанды рейтингтің көш басына шығар. Отандастарымыз 1000 текше метр газға 68,3 доллар жұмсайды. Екінші және үшінші орында Ресей мен Беларусь келеді. Олардың газ бағасы бізден әлдеқайда қымбат. Ал соңғы орындағы Швеция мемлекеті әр текше метріне тіпті 3000 долларға дейін төлейді екен. Our World in Data мынадай зерттеу жариялады. Былтыр қазақстандықтардың жан басына шаққандағы электр энергиясын тұтыну көлемі 44,7 000 киловатт сағат болған. Бұл әлемдегі ең жоғары көрсеткіштің бірі. Ал баға арзан, 1 киловатт сағат электр энергиясының құны небәрі 23 теңге. Дания, Германия, Ұлыбритания елдерінде жарық 10 есе қымбат. Ал бізде теледидарды қосып ұйықтауға, үйден шығарда жарықты сөндірмеуге етіміз үйренген. Сарапшы Сергей Агафонов елдегі жарық құны әділ емес дейді. Оның айтуынша, адамдарды үнемшілдікке тек экономикалық жолмен ынталандыруға болады. У нас не сложилась культура энергосбережения, понимаете? Кеңес үкіметінің кезінде электр энергиясының құны тым арзан болды. Осының кесірінен үнемдеу мәдениеті қалыптаспады.
Шетелдіктер ысырапшыл емес, ынсапшыл. Ал бізде дефицит мәселесі күрделеніп барады. Тұтыну көлемінің 10-12%-ын Ресейден импорттаймыз. Ал олардың құны бізден 2 есе қымбат. Сол үшін жаңа өндіріс орындарымен қатар тұрғындар тарапынан үнемді керек. Электр энергиясының бағасы алдағы уақытта қымбаттайды. Сол кезде үнемшіл боламыз деп ойлаймын. Ал бүгінгі күні баға әділ белгіленбеген. Мен ынталандырудың басқа жолын көріп тұрған жоқпын. Ауыз судың жағдайы да баршаға аян. Мұнда күллі Орталық Азия ысырапшыл екен. Оның ішінде Қазақстан бар. Аквастат ұйымының зерттеуіне сенсек, күніне 3,5 мың литр су тұтынамыз. Әрине, мұның басым бөлігі ауыл шаруашылығы саласына тиесілі, бірақ бәрібір көрсеткіш тым жоғары. Ал баға арзан, жаһан сарапшыларының талдауынша, Қазақстан су құны төмен үш елдің қатарына кіреді. Яғни, 1 литр суға 7 тиын жұмсаймыз. Ауыз су оңды-солды төгіліп жатыр. Елде жылына 25 миллиард текше метр су қолданылса, соның 3,5 миллиарды ысырап болады. Негізгі себеп инфрақұрылымның тозуы, тұрғындардың немқұрайлығы анық. Осыдан дефицит күшейіп келе жатыр. 2030 жылға қарай су тапшылығы 15%-ға жетуі мүмкін. Бұл салада кейде бақылау жетпейтіндей көрінеді. Ауыз сумен көлік жуамыз, бақша суарамыз, бір жағынан алып қарасаң, техникалық су қол жетімсіз. Елді мекен ішіндегі су жүйелерін жаңарту мысалы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жобалар қарау барысында біз сонда тиісті ұсынымдар енгіземіз. Арнайы техникалық құбыр, сосын арнайы ауыз су сапасы, ауыз суға сәйкес келетін құбыр жүргізу деп ұсыныс берілгенбіз. Бұл жаңағыдай мойкаларда жаңа ауыз су қолдану азайтуға көмектеседі. Бұл мәселелерді шешу үшін қуатты өндіріс орындары керек ақ. Билік суды заманауи технология арқылы үнемдеп, қуатты өндіріс орындарын арттыру керек. Бұқарада бейжай қалмай арзан игілікті бағалап, үнемдеу мәдениетін арттырған жөн. Қысқасы, ысырапшыл емес, ынсапшыл болайық. Әріптестер, мендегі ақпарат әзірге осы. Сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Осы шынымен де үнемшілдікке балабақшадан бастап үйрету керек сияқты, жиі-жиі айтып, сонда бала өсе келе суды да басқаны да үнемдеуге үйренетін сияқты. Әрине, көп сарапшының пікірі де осыған саяды. Рахмет. Баланың тілі неге кеш шығады? Балаңыз шала туған ба, әлде бұл бір дерт пе? Я, қазір көп баланың тілі кеш шығып жатыр. Кішкентайының тіл мүкістігіне алаңдаған ата-аналар дәрігер шағалап жүр. Шынында да мұның сыры неде? Тілшімізден білейік. Қазір телефон ұстамайтын бала жоқтың қасы. Телефон кішкентайлар үшін ойыншық емес, күнделікті қатынас құралы, оқуда көмекші. Бірақ әке-шешесінің көзі тая бере бала бұл құрылғыны оқуға емес ойынға салады. Мәселе осы гаджеттерге ұзақ үңілуден шығады. Күніне 2 сағаттан артық телефон қараған баланың психикасында ауытқу болады дейді мамандар. Бала кеш түре бастайды. Сосын бала ашуланшақ болады. Психоэмоционал түрде эмоциясы тұрақсыз болады. Бірсе қарасаң күліп атады, бірсе қарасаң жылап атады, бірсе қарасаң сенімен ұрысуға дайын тұрады. Бірсе естіп тұрған сияқты болады. Былай жаңағы ана әлеміне жүргендегі көптеген жаңағы бейне жазбалар, TikTok деген сияқты, YouTube-та керек емес зиянды кері әсер ететін ақпараттар көп. Бала оны кішкентай кезден оны қорытып үлгермей жатады да, қалай бар солай қабылдайды. Медицинада мұны цифрлы аутизм дейді. Түсінікті тілмен тарқатсақ, бала қоршаған ортамен байланысқа түсуден қалады. Гаджетке тәуелділік пайда болады. Сыртынан қарасаң сау адам секілді, бірақ мәселе баланың санасында. Әлгі айтқан тілі кеш шығып тұлғалық дамуы тежелген көп баланың дерті осы аутизм. Одан қалды артық салмақ, бұлшық еттің дамымауы, омыртқаның қисаюы секілді сырқаттар байқала бастайды. Аутизм қазір ата-анамен қатар мұғалімдердің де ортақ мәселесіне айналды. Бала кішкене сабаққа келгеннің өзінде бала бізге қазір телефон алып келеді сабаққа, телефонға алаңдап отырады. Баланың кішкене дамуына әсерін беріп жатыр көп гаджеттер. Қазір көп бала сөйлемейді. Көп бала қазір только телефонда отырады. Жыл басында арнайы және инклюзивті білім беруді дамытудың ұлттық ғылыми практикалық орталығы 1 мен 3 жас аралығында 1052 сәби виртуалды әлемде өмір сүретін жарияты. Осы кезеңде мектеп жасына дейінгі 4331 баланың психологиясында ауытқу бар екені анықталды. Сондай-ақ орталық 6 мен 18 жасқа дейінгі 6704 қазақстандықтың цифрлы аутизм шырмауында отырғанын жеткізген. Шерне Жалғасбекұлы 24 кезет.
2 жылда 625 елді мекенге медициналық санитариялық алғашқы көмек нысандары салынатын болып белгіленген. Оның 90-нан астамы Қарағанды облысындағы Шалғай ауылдарға тиесілі. Өңірде биыл 20 фельдшерлік акушерлік пункт іске қосылса, қалған 78-і келер жылдың еншісінде екен. Нысандар салынғанымен онда жұмыс істейтін мамандардың мәселесі де түйткілді шаруа болып тұр. Бұл қиынды Қарағанды облысында қалай шешіліп жатыр? Дәуренбек Бағдаулетұлынан біліп көрейік. Ауылдағылардың ауруханадан қағылып қитетсе тәуіпке жүгінетін кезеңі артта қалғаны рас. Алыстағы ағайынның да сапалы медициналық көмек алуға хақы бар. Қарағанды облысында 100-ге жуық медициналық пункт не болмаған, не мынау сияқты кеңестік кезеңнен келе жатқан жалдамалы төбестен су аққан, іште жылу жоқ, келген адам сауығы емес ауруына ауру жамап кететін жерден жәрдем алып жүрген. Бірақ биыл өңірдің 20 ауылында шағын бірақ қажеттінің бәрі бар емдеу пункттері ашылды. Киевкінің түбінде тұрсақ та, ауа райға байланысты біз жиі бара бермейміз Киевкіге. Содан гөрі ауылда тұрған адамдарға өте жақсы ол. Ыңғайлы. Конечно, қуаныштымыз мынандай ғимарат ашылғанына. Жақсы, жарық нысан салып берді. Біз өте қуаныштымыз. Бұрынғыдай аудан орталығына немесе қалаға сабылудың қажеті жоқ. Өз ауылымызда отырып ақ ем қабылдаймыз. Зертханада сынамалар тапсыруға болады. Орталыққа бару керек болса, осы жерден жолдама береді. Осы кезде ауылға жас маман тарту жұмысы да қатар жүрді. Себебі дәрігер болмаса аурухананың жетмегені айтпаса да түсінікті. Қарағанды облысы ел бойынша алғаш болып дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасынан бөлек болашағын ауылмен байланыстырған жастарға 5 миллион теңгеге дейін көтерме ақша берді. Соның бірі Жезқазған өңірінің тумасы Ақбота Қожанқұлова. Ол медициналық колледжді аяқтаған соң Қарағанды медициналық университетіне түседі. 10 жыл бойы білімін жетілдірген дәрігер енді Ботақыра кентінде жұмыс істеп жатыр. Бұқар жырау өңіріне келгелі осы жерде қазір науқастарды қабылдап босанып, осы жер стационар бөлімшесінде акушер гинеколог қызметін атқарып жүрмін. Жас мамандарға көмек ретінде көтерме 5 миллион құнында берілді қолымызға. Сосын акиматтың тарапынан подъемны берілді. Емхана бізге осы жерге келгеніміз үшін емхананың тарапынан да бізге көтерме ақшалар берілді. Бұл жерде біз енді бұл өңірдің адам тұрғылығы болмағандықтан маған үймен қамтамасыз етті. Бала шағам бар. Бала шағамды мектепке орналастырып, қазір осы жерде жұмысымды атқарып жүрмін. Ақботасында ауыл аймақтарда жұмыс істеп жатқан тағы 68 маман бар. Олар келісім шартқа сай енді барған жерде 5 жыл жұмыс істеуі тиіс. Негізі заңға сәйкес ауылда 50 адам тұрса да олардың денсаулығына қарайтын жағдай жасалу керек. Ауыл мен қаланың денсаулық сақтау саласындағы алшақтықты қысқарту үшін Қарағанды облысында келер жылы тағы 78 нысан жаңғыртылады. Біздің фельдшерлік акушерлік пункттарда бүкіл керекті медициналық жабдықтарымыз бар. Оның ішінде ол ЭКГ аппараты бар, зертханалар бар, және де кальпоскоп. Ол енді бізде профилактикалық жұмыстарды жүргізу үшін, және скринингтерді жүргізу үшін, алғашқы медициналық көмек көрсету үшін, және де жедел медициналық көмекті көрсету үшін бүкіл жабдықтарымыз ішінде бар. Осы жылы біз ауылдарға 68 жас маман қабылдадық. Оның ішінде 61 маманға біз көтерме ақшасын төледік. Ол 1,5 миллионнан 5 миллионға дейін. Келер жылдың қаңтар айында қалған 78 нысанды салу бойынша конкурсы жарияланады. Олар 2024 жылы пайдалануға беріледі. Дегенмен осының өзінде Қарағанды облысында медициналық пунктке зәру 26 елді мекен қалады. Сала басшылары жас мамандарды ауылға тарту жұмыстары мен емдеу пункттерін салу жұмыстары осы жүйе бойынша жалғасын табатынына сендіріп отыр. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайлау Игіліков, Сайран Ақанбаев, Зарина Зұлпыхар, Қарағанды облысы, 24 газет. Құрмақтауды қойып, күрделі мәселелерді шешу керек. Күні кеше мәжіліс қабырғасында бұқаралық спортты дамытуға қатысты арнайы жиын өтті және оның барысында саладағы көкейкесті мәселелер талқыланды. Оның ішінде отандық спорттың жүйесі, қаржыландырудағы олқылықтар, легионерлердің мәселесі тағысындағы солай кете береді. Ең негізгі деген тетіктеріне жиынға қатысып қайтқан әріптесім Аслан Қаженов тоқталады. Аслан, қайырлы таң, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таңыз. Қайырлы таң, қазір енді ана қорытындыланып отыр ғой. Барлық жерде марапат, құр, мақтан деген сияқты. Сол осы жылдың қорытындысы, дұрыс қорытындысы деп ойлаймын. Осы парламент мәжілісіндегі жиын болды. Өйткені ол жерде тек жаңа үздіктерді ғана айтқан жоқ, проблемалар көп айтылды. Және жасалу керек шаруалар. Қазір алдағы минуттарда бөлісемін.
Bir sport boyunca bir federasiya bolu керек. Бул жөнүндө туризм жана спорт вице-министри Серик Жарасбаев мәлімдеді. Күні кеше парламент мәжілісінде бұқаралық және балалар спортын дамыту мәселесіне арналған жиын өтті. Және оның барысында бізде ресми тіркеліп мемлекеттен қаржыландырылатын спорттардың тым көптігі сөз болды. Бұл түйткілді осыдан бір ай бұрын депутат Нартай Сәрсенғалиев көтеріп, үкімет басшысына арнайы сауал жолдаған болатын. Оның айтуынша елімізде 180-ден аса спорт түрі бар. Ал оған жұмсалатын қаржы 775 миллион долларға жуықтайды. Осы тұрғыда құзырлы министрлік тиісті шараларды қолға ала бастады. Бірақ шешудің негізгі және жалғыз жолы заңға өзгеріс енгізу екенін алға тартты сала басшысы. 180 спорт бойынша оны мына министрлік бөлінгеннен кейін 2.5 ай, бұл 3 ай болды. Осы мәселені бірінші рет біз талқыладық. Әсіресе соңғы рет 29-шы қараша айында министр кеңейтілген отырысты өткізген болатын, сол жерде біз соның шешу жолдарын талқыладық. Бүгінгі күнде оның шешу жолы бір ғана, ол заңға өзгерістер енгізу. Басқаша айтқанда, алдағы уақытта спорт түрлеріне терең сараптама жасалып, саны мүмкіндігінше азайтылады және өзіміздің қолымыздан келетін жарыстарда жүлде әкелетін бағыттарға басымдық берілмек. Бұған қоса, мәжіліс қабырғасында дәл осы спорттық секцияларға балаларды неше жастан береміз деген мәселеде көтерілді. Бұл енді өте өзекті тақырып. Әріптесім мен қолыма 1983 жылы шыққан «Спортивный отбор» деген кітап бар. Кеңес одағы кезінде сол кезде ғалымдар мыңдаған балаға тәжірибе жүргізген, қай жастан спорттық секцияларға беруге болады деген. Сол кезде мысалы қазір біздің сүйікті спортымыз боксқа тек қана 12-13 жастан ғана беру керек екен. Ал мен қазір сұрастырып жүрім, жеке секциялар 5-6 жастан бастап алады және бұл үлкен зақым келіп жатыр баланың денсаулығына. Олар бастарын ұрады, басы енді баланың су өзінің соққысынан да жарақат алады екен. Одан кейін енді біздің көп қолданатын күрес 11-12 жас, жаңа бокс 12-13, ауыр атлетика 13-14 және ана ату спорттары 14 жастан жоғары, ауыр атлетика да солай. Сонда немен айналысу керек десе, балалар 7-8 жастан бастап жүзу, гимнастика және теннис қысқы спорттардан мәнерлеп сырғанау міне. Осындай жағдай және мәжіліс қабырғасында осы аталған бағыттарға басымдық берілетіндігі айтылды. Жоғарыда аталған мәселелерді бір жүйеге түсіруге, білім беруге жауапты министрлікте атсалысады. Мәселен, олардың бастамасымен әр мектепте спорт клубтары құрылмақ. Қазір еліміз бойынша 50 мыңнан аса спорттық секция жұмыс істеп тұр. Оған тұрақты баратын балалар саны 1 миллион 300 мыңға жуық. Яғни бұл еліміздегі жалпы оқушылар санының 40%-ын құрайды. Бұған қоса 3 мыңнан аса спорттық бағыттағы қосымша білім беру орталығы бар. Ол жақтарда 450 мыңға жуық бала спорттық тапсырыспен қамтылған. Енді көрсеткішті одан сайын арттыру үшін әр мектеп жанынан спорт клубын құру маңызды дейді сала мамандары. Сонымен қатар осы мектеп жастағы балалар қатысатын жарыстарды жүйелеуге де ерекше екпін жасалмақ. Қазіргі күні министрлік осы спорттық шараларды бір тәртіпке келтіру бойынша жұмысты бастады. Яғни спорттық шаралар бірінші мектепте, одан кейін аудан деңгейінде, облыс деңгейінде өткізіліп, одан кейін барып республика деңгейінде қорытынды шығару тәжірибесінің енгізуді қолға аламыз. Жалпы республика деңгейінде жыл сайын 24 спорт түрі бойынша 115-ге жуық спорттық сайыстар өткізіледі. Нәтижесінде жыл сайын елімізде 2,5 миллионға жуық бала түрлі сайыстарға қатысады. Дәл осы орта білім беру ұйымдарында дене тәрбиесімен 29 мың педагог айналысады. Ең алдымен осы мамандардың біліктілігін арттырып, жұмыстарын жіті қадағалауға көңіл бөлінеді дейді сала басшысы. Дәл осылай мәжілістегі жиында студенттер арасындағы, еңбек ұжымдары арасындағы және зейнеткерлер арасындағы бұқаралық спортты дамыту мәселелерді сөз болды. Мына қызықты қараңыз, бізде осы бұқаралық спортты дамытуға жыл сайын 19 миллион доллар қаржы бөлінеді. Депутаттар салыстырмалы түрде Нидерландыны айтты, өйткені халық саны бізге ұқсас, бұяқта 96 миллион, Данияда 235, Норвегияда 231 миллион доллар бөлінеді екен. Бұл өте жоғары сома, бізге қарағанда бірнеше есе көп. Ал жоғары жетістіктер спорты деген бар, оған бізде керісінше 775 миллион бөлінетінін айттым жоғарыда. Ал жаңағы Нидерланды, Дания, Норвегия сияқты елдер, ояқта төмен көрсеткіш 41, 46 және 124 миллион доллар. Және депутаттар алдағы уақытта осы балансты бір жүйеге келтіріп, жоғары жетістіктер спортына бөлінетін көп қаржының бір бөлігін осы керісінше бұқаралық спортқа бөлу керек. Және бізге керекті кәсіпқой спортшылар, оның ішіндегі резерв, ұлттық құрамаға бұқаралық спорттан
ауыл аймақтардан өңірлерден шығат деген пікір білдірді. Жандарбек Әшімжанның сұхбат назарларыңызға ұсынам. Бұқаралық спортқа дұрыс қолдау болса, дұрыс көзқарас болса, онда кәсіби спортымыз дұрыс деңгейде дамиды. Біз бұған дейін барлық мемлекеттің қаржысын, Самұрық қазының ақшасы болсын, мемлекеттің ақшасы болсын, алып келіп істемеушінің ақшасы болсын, барлығын кәсіби спортқа құйдық. Осы 20 жылда, 25 жылда соның күш-жігерімен келдік. Бұқаралық спортта далада қалды. Соның әсерінен осы алды өткен олимпиада соның әсері. Кәсіби спорттың көрсеткіші сол болды. Сондықтан бұқаралық спортқа қатысты біз түбегейлі өзгертуіміз керек қой деп ойлаймыз. Жүйелі өзгерістер керек. Айта берсе көп енді мәселе. Біздің уақытымыз шектеулі, жиын өзі 2 сағат болды. Әзірге бар ақпараттар осындай. Сөз кезегі өздеріңізде. Ақпарыңа алғыс, Аслан. Құрметті көрермен, шығарылым өз мәресіне жетті. Келесі біздің 24 кезет таңғы шығатын уақыт 19:00. Күндеріңізге сәттілік тілейміз. Арна қосулы болсын.